Қазіргі ғалымдардың, оқымыстылардың айтуынша адам 70-75 жыл өмір сүреді, ал осыдан бір 100 жылдай бұрын 30-40 жыл ғана өмір сүрген екен. Содан бері біраз адам өмірі өсті, және ары қарай да өсе беру керек. Әрбір 10 жылда, бір 3 жылдан, 3 жастан қосыла береді, орташа көрсеткіш. Сонымен қатар дүние жүзі бойынша 4-5 көгілдір зона деп аталатын аймақтар бар. Мысалға, Жапонияның Окинава аралының бір бөлегінде, Грекияда бір аралдың тұрғындары, Италияда Сардиния аралының тұрғындары бір бөлігінде, бірақ бүкіл арал емес. Сосын Коста-Рика мемлекеті бар, мына орталық Америкада, соның да бір аймағында, сондай көгілдір зона деп аталатын аймақта адамдар ұзақ өмір сүреді. Ұзақ өмір сүреді дегені 100 жылға барады, 100 жылдан асады, және сол жердегі халықтың көбі. Басқа жерде мысалға 1000 адамға бір болса, ол жерде әрбір 100 адамның 10-15-і ұзақ өмір сүреді. 100-ге барады, 100-ден асады. Сол сияқты біздің қазіргі ойымыз қазақ халқын да сондай дәрежеге жеткізу, ұзақ өмір сүруші халықтардың қатарына қосу. Ол үшін климат немесе экологияның қатысы ондай көп емес біз ойлайтындай. Ең басты мәселе ол адамның өзінің жеке көзқарасы, өмірге, өзіне деген, айналасын қоршаған ортаға деген, және өмір сүруге деген өзінің көзқарасы, және соған байланысты шешкен ойы, шешімі қабылдаған және орындауы, оны нақты іс-қимылдармен орындауы. Соған байланысты. Экология, климат деген сияқты мәселелер, олар соңында тұр. Осы ұзақ өмір сүрудің ішіндегі мәселелердің ішінде ол ең соңында тұрған мәселелер. Ең басты мәселе бұл жерде өзін күте білу, және өмір сүруге деген құлшыныс, өмір сүруге деген ынта, ұмтылыс, ұзақ өмір сүруге, және өзін күтіп баға білу. Және бір айта кетері, медицинаның рөлі бұл жерде өте кішкентай. Ең басты рөл ойнайтын ол сенің адамның өзінің жеке көзқарасы, өмірге деген, өзіне деген, және іс-қимылы соған орай қолданатын. Содан кейін барып қана медицина жүреді, экология және климаттық жағдай. Сондықтан мына біздің қазіргі шығарған, осы топтастырып жинаған тенгри йога әдісі, соны сол ұзақ өмір сүруге жетуге көмектесетін әдіс деп саналады. Бұл жерде шығыс халықтарының әртүрлі баяғы бәленбай 1000 жылдан бері қалыптасқан әдістері, денсаулық сақтау әдістерінің жиынтығы және қазіргі заман талабына сәйкес әртүрлі жаттығулар, көзқарастардың бәрін жинап бір жерге, автордың өзінің өмірлік тәжірибеден жинаған 35 жылдан бергі жаттығулары және іс-қимылдары бәрін қосып, осы тенгри йога деп атадық. Неге тенгри? Өйткені Индияда, мысалға, йоганы Индиядан алдық. Индиядан келді йога. Бірақ одан Қытайға жетті. Қытайда ол басқа өзінің несіне ауысып, цигун, тайцзи болып, ары қарай Жапония, Корея және Вьетнам сияқты көрші елдерге тарады. Ал бастамасы ретінде ол негізі йога Индиядан шыққан. Индияға қайдан келді? Ол Индияға келгені біздің түркі аталарымыздан келген. Кезінде көп жаугершілікпен айналысты біздің ата-бабаларымыз. Сол бір жаугершілік кезінде Индияны 2-3 рет басып алған жағдай болды. Сол кезде мәдениет барған ауылдар оны ары қарай дамытып,
өз несіне келтіріп, өзінің сәйкестігіне, содан ары қарай ол Қытайға жетті. Қытайда ол ары қарайдан бұл өзінің сәйкестігіне келіп, сөйтіп өзгере берген. Бірақ бізде жаугершілік болған, жан-жаққа таратып, бәрі өзімізді, мәдениетімізді, өзіміз мәдениетсіз қалып қойғанбыз. Соны орнын толтырып, қазір сол себепті де тенгри деп атадық. Ал йога, ол йога дегенді бәрі біледі. Басқа бірдеңе деп қойсаң, ол адамдар түсінбеседі, йога деген бәрі біледі. Кез келген адам біледі, жер бетіндегі йога деген сөзді. Йога деген ол ешқандай идеологияға қатысы жоқ, таза тек өзіңді, рухыңды, денеңді, тәніңді сәйкестікке, үйлесімдікке келтіру деген мағынада. Сондықтан бұл осындай ат болып